Йоу, қалай жағдай, мен Нурикай, мен подписчиктеріме пранк істеген болатын. Мүмкін подписчикте емес, просто Дискордта любой адамға келіп, достарыммен бірге пранк істеген болатын. Қазір не қызық болғанын көре аласыздар. Видео салмастан бұрын сіздерге skinkin.ru сайтын ұсынамын. Сілтемесі төменде. Нурикай топ 01 промокодымен кірсеңдер, сіздерге 10% бонус беріледі. Бұл жақта скиндерді 2 есе арзан бағаға ала аласыздар. Яғни 2 есе бағасын төлейсіздер және де одан ставка қоясыздар. Мысалы 1034 рубль, оны 2 бөлсек 517 рубль. Сол 517 рубль тігіп, бұл СМК-ны ұтып ала аласыздар. Яғни бұл жақта x2, x3 дегендер бар. Мысалы x2 деген екі адам болып жарысасыңдар. Мысалға мен мына скинге ақша тігемін. Ақша тіккен адамдар арзан, 2 есе арзан бағаға тіккен адамдармен мен жарысамын. Яғни конкурс. Тек ішінде 2 ақ адаммен конкурс болады. Бірге бір конкурс болуы мүмкін. Не болмаса 5 ақ адамға түсуі мүмкін. Егер сен жеңсең, саған осы скинді 2 есе арзан бағаға береді. Ұтылып қалуың да мүмкін. Сондықтан сілтемесі төменде Нурикай топ 01 бонус промокодын қолдансаңыз 10% бонус беріледі. Сілтемесі описанияда. Уақыт жоқ, уақыттың уақыты жоқ, уақыт жоқ, уақыттың уақыты жоқ, уақыт жоқ. Нурикай шығып келеді. Нурикай мал ғой. Нурикай это Танимын, танимын. Читпен салып болды ғой. Иә, иә, білемін. Оны Иә, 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 иә. Оны 5 жылға, сен аккаунтын 5 жылға бан берді, 5 жылға шығарып жіберді ғой. 5 тауып мен. Айым қой, короче, айым. 5 жылға бан берді ма не Нурикайға? Да. Сен ұстап алдың ба? Мен оның дауысы сондай просто. Жаңа Нурик, Нурик дейтін читер. Нурикаймен сөйлесеміз, шақырамыз ба Нурикайды? Давай, давай шақырайық, читерсің деп бейімдесек. Алло, кланға кірсем бола ма? Нако видео түсіріп. Сразу, сразу. Нако ол читер ғой да, точно. Да, да, да. Иә, иә. Қазір негімізді қайтадан орнына келтіріп аламыз. Мен Багманға ұстап алдым 5 жылды бойы, жаман айтады. Алло. Нуриге. Салам. Не осы сен шақырып жатсың ба? Жоқ, сен читерсің ғой. Кім? Мен ба? Иә, иә, сен. Иә, сен читерсің, ебать. Читпен ұстап қалдың ғой сен. Қалай ойлайсың? Сен ойнадық қой. Тыныш, Нако сөйлесін, тыныш не дейсің? Иә, сені 5 жылға бан беріпті ғой, саған 5 жылға бан беріпті ғой, да? Кім? Қашан? Кім айтады оны? Нако дейтін сені ұсталыпты ғой, Нако дейтін сені ұсталыпты. Тыныш, сөйлемеші, не дейсің, Нако? Короче, саған 5 жылға бан берді ғой. Қашан? Қашан? Кеше? Анау күліп тұр. Короче, сен читпен ұсталып қалдың, мен саған 5 жылға бан бердім. Читер. Короче, сенің чит екеніңді видеоға кіріп, администрацияға лақтырып жіберген. Сен тексеріп жатыр. Бейбіл тексерді ма соны, қалай Жібермей ақ қойсын, Нако. Болды. Нако, оны қаяқтан алдың сен? Қаяқтан алдың? Нако ертең видеоға салып жібер, видеоға салып. По-братски реклама жасап берейін, нетпей ақ қойсын. Давай, короче, маған реклама. Реклама? Иә, таптың реклама істейсің маған. Чё там, жеге қалайсыңдар? Кешірші. Еркош күтеді. Давай, давай. Ойнама, естің ба, читпен, осыдан читпен. Салмашы, пожалуйста, салмашы, Нако. Өтінемін. Сен кешірем сен. Ау? Сен кешірем бір жол. Егер тағы да бір рет ұстап қалсаң сен, банға кетесің деп қойды. Бізге де, Нурик бізге де сатып бересің, пиар. Нуриге ма? О, нахуй айтасың, жасайын ба, жасамайын ба? Нахуй. Короче, үшеумізге жасайсың болды, не істейсің? Иә, сонда. Аха, Катя. Кім, егер сен тағы да бір рет ұсталып қалсаң, сен 5 жылға банға кет. 5 жылға банға кете ме? Иә. Қайттым ба? Иә, оған соңғы, мен оған соңғы мүмкіндік беріп отырмын. Бір, я кесем. Кесірсің, осы жерден бәрін затысып шығып кете берейік, үндемей. Иә, давайте. Нурик, сен анаған пиар жасап бересің маған. Е, контент, енді контент видеоға түсіріп жатыр. Ерқош кетті, қашып кетті. Ебать кетті ғой. А? Лимон. Ал дейсің? Ал дейсің? Айтшы, Нуриктен, Нурик. Мана лимон екеумізді 2-ге 1 сылан шығамыз, сендер хайптан шығасыңдар дейді да. Сосын типа біз ұтып атамыз да, екеуміз ұтып атамыз. Примерно 5-ке 0 атамыз да. Анау как келем дейді да, Дискордта отырдық та бәріміз. Как келем дейді да. Өзі өзі жоғалып кетеді да, қатты өліп кетеді да. Сразу бізді обычно ойнап тұрады ғой. Сразу талқан шығарып ұтып тастайды да. Сосын онда кел да десекші, демка қосып алады. Компын тексерейік деп едік қой. Компынан айым дабл бірдеңе деген шыққан ғой, прикинь. Аллах деші. Аллах. Жаңа тамақ ішуге кетіп қалдық. Сен кезіп өтірік айтасың. Ада лох күлесіңдер ме? Не жүгіріп отырады ана Леон, Леон. Ай, отырып партадан неге жүгіріп отырсың сен? Кім? Хайп кезго дейтін, жоғарысынан сообщение оқылады білесің бе? Нурик кір кезго жайлы бірдеңе айтамын дейді. О, мана ғой? Кулгай. А, Кулгай деген кім сол? Мана маған дружба жасайды да, в общем, біреу. А, сен ба? Алло, алло. Алло. Е, Нурик, что там не болды? Еба. Мыналар читер дей ма бірдеңе дейді. Мен сайт шықты ғой өзінен, еба. Е, маған неге жаздың? Менде мына жақта бір әңгіме жүріп жатыр да. Е, анау Еркош дос деді ғой аналар маған. Нақты алдап қояды екенсіңдер, базар жоқ кәкірем. Өтпей қалды. Аллах десе жарылдым ғой. Аллах десе екеуі. Екеуі үндемей. Үндемей қалды. Е, лимон қуаттап қалсын, вообще сөйлегенсің ғой, сука. Не деймін енді басында. Сука, бір өзім сөйлеп отырмын, қалай. Не тауарын білмей отырмын өтірік деп. Еба, пупере. Салам алейкум. Қалайсыңдар? Бір хабар айтайын ба? Салам. Айт. Еба, жаңа Нурик жаман ұсталды. Қалай? Немен? Короче, да, ол айтады да, қырмызымен типа хайп ойнайсыңдар ма дейді да бізге. Ә, давай деп өзі жыртыласың ғой дедік та. Ол прям уверен болып отыр да өзіне. Сосын айтады да, типа сендерді жыртып беремін дейді да. 5-ке 0 ұтып атамыз да біз. Иә. Обычный ойнап отырдық та, айттық біз лимон екеуміз. Иә. Ол барды да, как келемін деді да, Дискордта отырдық. Типа біреу шақырып отыр деп өтіріктен кетіп қалды да. Иә. Сосын тұрды да кетіп қалды. Сосын қайтып келді да. Обычно ойнап отырсақ, анау сразу бізді бір раундта алғызбай, через стенка бәрін атып, прям еще менде чит жоқ дейді да. Прям бәрін атты да, зат істейді ғой еще. 8-ге 5 қылып тастайды ғой екеумізді. Ебай. Сосын айтады да оған, типа, демка қос шеш, бізге демка қос, көрейік сен. Мен читер емеспін дейді да. Чит көрейік сен, демка қос дейді да. Сосын демка қосады да. Иә. Демка қосады, сосын корзинаға кірші десе, корзинасында W I бірдеңе деп тұр да. Сразу демкасын өшіріп тастайды ғой. Сосын біз шок болып боқтап жатсақ, мына жақта тамақ ішемін деп та микрофон сөндіріп кетіп қалды. Хоть пидорас, да? Типа приватный чит был деген ғой. Видеосында көрдім. Жалпы байқап жүрдің бе? Мен байқап жүрдім, жалпы чит бар екен. Білмеймін, жоқ. Өзінің скилл шығар деп ойлаймын. Прям көрдік қой. Айым, иә, приватный дейді. Иә. Бірақ оны зат істеу керек қой, ана калаш бірдеңе болып кету керек сразу. Калаш болып кету керек қой. Серьезно, баха, айым екен ғой. В шоке болдық қой. Жоқ, мен өзінің скилл шығар деп ойлаймын. Видеосынан қараймын да, скилл шығар деп ойлаймын. Сол приватный болып тұр ғой. Білесің ба, ана, типа өзінің. Сол ВХ болып тұр ғой. Айым жоқ, ВХ болып тұр ғой. А, тағы пространство. Читері күтетші. Ой, читер. Читер жоқ, прям жап-жап ұстап қалған жоқсың ба? Мыс. Скриншот бар ма? Мойындамайды ғой. Мойындамайды ғой, еба. Көрсетші скриншот бар. Сразу өшіріп тастадым ғой, үлгермей қалдым. Сразу прям отырып оттым. Қазір қосайын ба? Қазір да өшірді. Сен өшіріп тастаған жоқ қой бәрін. Енді маған не дейсің? Дәлелің жоқ тым. Еба, жаман пидорас. Манағы айым ВХ деп тұрған ба, сен айтып тұрғаның? Иә. Ол не ғой? КС бір деп отырған ғой. Бір деп ойламай сау қазір. Ой, жабып отыр. Онда неге деп сразу өшіріп тастадым? Тамақ ішу керек, кетуге керек болды. Шақырып отыр. Содан кейін сөйледі ғой сен. Ема, жаман. Демка қосшы. Демка қосшы, демка. Ката тұр, кішкене күте тұршы. Читер өшірейін деп отыр ғой. Масы, просто компьютер бір қарап жібер. Ема. Бір Қазақстан серверге кірдім да, манада обедте. Обедтен осыға дейін бар ғой, дабл галашпен жетіп алдым ғой. Ол нахуй айтып отырсың. Ойлайсыңдар ма деп жатқанмын ғой. Типа, как удалить? Как удалить 4 Көріп болып берейін. Нені? Қосып қойып тұр демка, типа қатып деп. Е, давай бәрін демканы қарап отырыңызшы. Қосайын ба? Ана удалить етіп алады ғой деп уже. Давай, көп көп. Қара. Ләл дейді. А? Е, ләл жазып қойған. Е, көрдің ба, е? Как удалить чити деп тұрған жерде. Е, жоқ, мен бір түсінбей тұрмын да, е? Не, мені жынды қылып отқан жоқсыңдар ма, е? Сейчас сен жынды қылып отыр, читер емеспін мен. Мысалға, дәмкіні қара менің. Иә. Деп өзім ұстап қалсам. Короче, сен бүйтіп ютубтан шығып қалған. Бір алтын кілем серьезно айтып тұр. Вот, сол жерді түсіріп алдым. Қайсы көрсетші ал видеоны? Саған не керек, ютубқа салайын деп жатырмын. Ютубтан көресің. Леон, жүрші личкаға жүр. Просто кіресің де айтшы, типа, ол читер емес екен деші. Нурик читер емес екен. Читер ма? Лимон, жүрші личкаға жүрші, бір нәрсе айтамын. Кіресің, ана жаққа кіресің айтасың, ол читер емес екен дейсің қазір. Давай, давай. Бля, ол читер емес. Читер емес екен. Ей. Қой, давай ты. Давай, давай. Басына. Қалай бас? Шашты. Давайте, короче. Ренжіп қалдым сен. А? Соңына дейін сендер не істеп отыр ғой, так, я прекрасно. Бұл пранк. Ты же моя королева. Моя королева.